Assalamu alaikum, kadirmende telekörörmendер, tikele eferde maңызды мәселе. Бүгінгі біздің көтеретін тақырыбымыз буыны қақсап, тізесі сыздап, табаны бастырмай, кәдімгі уайым болып жүрген, аяқтары күп боп ісіп кетіп жатқан, төсегінен тұра алмай, аяқ киімін кие алмай жүрген бүгінгі тақырыбымыз дәл сондай аурумен қиналып жүрген ағайынға арналады. Сондықтан да бүгінгі тікелей эфирді пайдаланып өздеріңізге пайдалы ақпараттарды ұсынсақ деп отырмыз. Ал енді бүгінгі біздің студиямызға келген қонақты өздеріңізге таныстырып өтейін. Бұл кісі сынықшы, иглотерапевт, білікті маман Жанна Сырапылқызы. Қош келдіңіз әпке. Кеш жарық, қош келдік. Бұған дейін де студиямызда болдыңыз. Көрермендер білет, сол кезде өте көп телефон болды. Аяғым сынған, қолым шыққан деген тақырыпта біраз ақпараттарды бердіңіз. Жанна ханым, қазіргі таңда аяқ қолы шыққан, сынған мамандар, адамдарды емдейтін сынықшы, кәдімгі біздің қазақы емді қазіргі күнде жалғастырып келе жатқан білікті маман деп айтуға болады, иә? Әйел заты болса да, осы маманға, осы салаға әптен төселген білікті сынықшы. Енді әпке, барлығы буынан басталады ғой. Мысалы, шыққан қолдың өзі кейін ісіп, қайтпай ауырып жатады. Шыққан жеріміз сыздап, күн бұлттаған кезде кәдімгі қақсатып жатады. Одан бөлек буын аурулары бар, белдің қисаюы бар, омыртқаның қисаюы бар деген сияқты. Жалпы буынға қатысты аурудың барлығын қазір өзіңіз емдеп жатсыз ғой. Қазір сізге көп қай проблемамен елдер келеді? Қазір қайсы асқынып тұр осы буын ауруларының ішінде? Енді қазір барлық біздегі ең буын ауруларының өші бұл 8 омыртқа дейміз, 8 көз дейміз. Осы мәселеде протрузия, грыжа аурулары өте жағаға кең тарап тұр. Бұрын үлкен кісілерден көретін болсақ, қазір уже жастарға келді кезек. Осы ауру бізде көп емделеді. Одан кейін инфаркт, жағы жүрек қан тамыр аурулары, основной осы біздің алып жүрген сынықта, жаңа сынықтан кейін қисық бітіп кетуі, жаңағы жамбас ұршықтың таюы деген сияқты. Қолдың дұрыс салынбай бітіп кетуі, сонан кейін остеопороз дейді, остеохондроз дейді, мысалы түрлі-түрлі себеппен келіп жатады. Енді осы бел аурулары ғой белең алып тұрған. Енді қараңызшы, осы 8 көз, арқаның, арқа дейміз ғой, енді бел ғой негізінде. Сол беліміздегі грыжаның пайда болуы өте көп, иә. Одан мен қасымдағы әріптестерімнің өзі, ағайын туыстарымның өзі, мысалы сол белдегі грыжадан зардап шегіп жатыр. Барып түсіретін болса, сінемінде протрузия, ана жерінде бірнеше протрузия, мына жерінде грыжа деген сияқты. Бұл ненің әсерінен көбейіп кетіп жатыр? Біз енді соншалықты бір ауыр жұмыс істемейміз. Баяғыдай ауылдағыдай отын тасымаймыз, кетпен ұстамаймыз деген сияқты ғой. Енді мынау заманауи біздегі қазір интернеттің желісі дейміз. Сосын жаңағы біздің уақыттың қазіргі осы аурудың ең бір әсері біздегі дұрыс тамақтанбау, екінші қимыл қозғалыстың аздығы, үшінші экология дейміз. Осыдан болады ау деген себеп менде, өйткені өте көп осы ауруды жаңағы себебін кей адамдармен диагностика дейміз, жаңағы МРТ дейміз, даже МРТ-ні оқитын мамандарда осыны жаңағы заключение врача дейді дәрігердің, осыны табудың өзі де қазір қиындап бара жатыр күннен күнге. Өйткені бұлар жаңағы бір адамның бойынан табылса, бұл бел ауруы, иә, жаңағы бұл қайталанып отыратын процеске де алып бара жатыр. Сондықтан мен айтарым, осы қазір белең алып жатқан аурулардағы ең бірінші бел ауру, осы сүйектің қақсауы, мына түрлі иммундық жаңағы тамақ ішпеуден дейміз, спортпен айналыспау, екінші жаңағы бұл түрлі вирустардан болады ғой. Мына коронавирус деп жатамыз қазіргі келіп жатқан омикрон, мынау жаңағы вирус, иә. Бұл кісілердің қазір екінің бірінің сүйектің қақсап ауруы осыдан туындайды. Өйткені жаңағы біздің сүйек ішіміздегі жаңағы не тамақ жейміз, оның құнарлығы да болмай тұр ғой. Мына жеген тамақтың барлығы тағам емес, ол денсаулыққа пайдалысы ғана тағам деп қабылдаймыз ғой. Ал көбінесе біз жаңағы фастфудтарды қазір жастар көп пайдаланады. Басында бір менде мынандай болды, әпке қараңызшы, бір жеп жүрдім да, ой, тартып тұрады соған, жегім келіп тұрады. Сондықтан қазір мен қойдым мүлдем фастфуд жеуді.
зиян екенін түсіндім, өйткені өздеріңіз сияқты мамандар келген кезде, "Я, оны жейсіз, қарныңыз тойған сияқты болады, бірақ денеңізге ешқандай калория бармайды" деген. Сондықтан оны жегеннен жемеген әлдеқайда дұрыс болды. Сонда дұрыс тамақтанып, сол жаңа спортпен шұғылданып. Телефон бар екен, әпке, бір телефон қабылдап алайық. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Саламатсыздар. Мына болезнь Бехтерова тоже буынның аурулары ғой, омыртқаның аурулары. Емге жата ма? Емге келе ме? Сол белі бүкіріп қалған бауырым сондай бір 20 жылдай болды сол ауырып жүргенде. Сұрақ бар ма? Дұрыс қойған сұрақ. Енді бұл кісіде жаңағы 20 жыл көлемінде бұл да буын аурулардың жаңағы асқынған түріне жатады. Бұл гендік тұрғыда жаңағы тұқым қуалаушылық дейді. Осыны зерттеп білген мамандар біледі. Бірақ енді оның жазылып-жазылып кетпеуі екі талай. Бірақ оған нақты біз оған жаңағы гаранти бере алмаймыз. O kısı kelu керек, бірақ ешқашан көрген жоқпын, ондай біздің тәжірибемізде болған жоқ. Мысалы, жасы келе, 20 жыл, 25 жыл ауыратын кісілер бар, ол кісілерді жазылу қиын. Өйткені ол әбден созылмалы, одан кейін жасы келе, о кісіні омыртқаны түзеу, басқа да жаңаға операциялық жолға да енді қалай гарантия ешкім бере алмайды. Енді ол ауру енді жай ғана арқаның қисаюы болғанымен ол ауырсыну, күнде мазаны алу, 24 сағат сыздау деген сияқты нәрселер болады ғой. Болады. Сол ауырсынуын тежеуге, тоқтатуға болады ма? Жарайды, соған дейін ауырды, бірақ ауырсыну сезімдерін басуға болады ма? Енді ол жерде жаңағы ол кісілер жаңағы препараттар қолданады, түрлі дәрумендер, сөйленген көбіне блокадамен жүреді. Осындай жаңағы енді медицинада мен білмеймін, бірақ менің өз тәжірибемде ондай ауруды емдей алмаймын. Емдей алмайсыз, жақсы. Табыр көрерменіміздің сұрағы бар екен, телефонда тыңдап алайық. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Алматы қаласынан Салқыбекова Қарлығаш. Мына қазір передачаларыңызды көріп отырмын. Сол буындар туралы айтып жатыр да, сол менің белімнен бастап буындарым ана операциядан кейін арып кеттім да, содан еттерім енді жиналып жатыр, аяқтарымда буын несі жоқ, шамасы жоқ жүретін. Сондайды емдей ме екен? Соны білейін деп едім. Жасыңыз қаншада? Салмағыңыз қанша? 55. Салмағыңыз қанша? Қанша килограмм тастадыңыз? Салмағым қазір 50 болды ғой деймін. Потому что мен вообще 40-қа түсіп кеткенмін, құр сүйек болып қалған. Сұрақ бар ма? Иә, енді бұл кісіге жаңағы нақтылай қазір диагнозды көрмегеннен кейін ештеңе айта алмаймыз дегенмен де. Үзіп кетпеген болса, қандай ота жасалған еді бір нақтырақ айта кетсеңіз де болады. Бізге келіп консультациядан өтіп ем алуына да болады. Адресімізді қалдырамыз, телефон нөмірімізді қалдырамыз. Енді бәрі жаңағы Алланың қалауымен болады ғой. Бір адамдардың жолы жақсы ем тез қонады, кей адамдарда енді бір 2-3-4-теуінде қонбауы да мүмкін. Сондықтан ниеті дұрысталу керек, сонымен жазылам деген ниет болғанда, дұрыс комплексті ем жүргенде бұл кісі жазылады. Бәрекелді, дәл қазір бізде ана аты жөні шығуы мүмкін, әпкеміздің арасында шығады. Сол жерде бұл кісінің инстаграмда жазылып тұрған, сол жерден қарап, инстаграм арқылы нөмірінде немесе сол инстаграм арқылы да жазуға мүмкіндік бар. Егер хабарласып келемін деп жатқан көрермендер болса, иә? Жаңа айтып отырмыз ғой, әпке, осы буынның ауруы экологиядан да, енді экологияны тазартамайтынымыз анық. Күн сайын жаңа зауыт, фабрикалар көбейіп жатыр, көліктер көбейіп жатыр. Енді оны біз тия алмаймыз, мүмкін емес. Енді дұрыс тамақтануды жүзеге асыру өз қолымызда. Өз қолымызда. Одан бөлек, белі ауырды, өз-өзімізге қарамадық, біз өзі асқынып, міне ертең жұмысқа тұра алмай қалған кезде ойбай белім деп өздеріңіз сияқты мамандарды іздеп барамыз. Сондай жағдайда қандай ем қолданылады? Енді аурулардың айтады ғой, алдын алуға болады. Жаңағы белді ауырсынып келгеннен бір жыл бұрын, бір жылдай болса уақыт, мысалы осы екі мезгілде адам біз сияқты мамандардан түрлі витаминдерді қабылдап, иглотерапияны қабылдап, массажын қабылдап, физиолечение, буындарды күтіп, өзін күтіп жүру керек. Ал енді бұл буынға шалдығып қалып жатса, әрине оның бағасы да қымбат болады, бірақ ауырмаудың жолын іздеу керек. Осыны түсінуіміз керек. Сондықтан жаңағы әр адам баласы өзінің денсаулығына әлбетте өзі жауапты. Ол жаңағы ауырмай тұрып емделгеннің бағасы да арзан болады ғой. Енді асқынған түрін емдегеннен гөрі сау адамды жақсы жолға салу ол тіптен оңай. Осыны ескере жүру керек. Бізде еліміз осыны білу керек. Жаңағы грыжа дегеніміз бұл жазылатын ауру ма негізі?
Жаңағы бұлшық еттің өсіп кетуі 1-9-5 деп кәдімгі отаға дейін жететін дәрежелер болады. Отаға жететін деңгейі болады. Бұның өзінің жаңағы МРТ-нің жаңағы сараптамасы болу керек, рентгеносинемик болу керек. Бірақ тәжірибеде если комплексный ем диагноз дәл қойылғанда, бұны жаңағы біздегі иглотерапия ғой, ең біздің ең бірінші алып жүрген бағыттамыз. Бұда комплексный ем жүргенде бұл қыржаның толықтай жазылып кетуіне өте мүмкіндік жоғары. Иглотерапия дегеніміз қандай? Бұл инелі терапия. Алтын инені қабылдаймыз. Алтын ине? Иә, қыржа жаңағы дискі дейміз ғой, омыртқаның деңгейіне салып отырып емдеу. Бұл медицинада Қытай халқы, Корея халқы, Япония халқы ең алдағы жаңағы емнің түрін қолданады. Отаға бармаудың ең бірінші тәсілі ғой. Ол біздің елде жаңағы иглотерапия только жүрек қан тамыры инсульт алып қалғанда деп қабылдап жатады. Негізінде осы аурудың бірінші алатын енді қазір түрлі гимнастикалық нелер бар. Сонда водяной дейді жаңағы өте түрі көп альтернативный медицина, ударный техника деген шығып жатыр. Міне одан қарағанда иглотерапия бұл ағзаға заласыз өзінің зиянсыз алып келу нүктелері арқылы емдеу. Бәрекелді. Тағы көрерменіміз хабарлап жатқан екен, сұрағын тыңдасақ. Қайырлы кеш, қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Менің мына белімде грыжа бар еді, сол грыжаны сынықшыға көрсетіп едім, жылқымдаған майла деп айтты, жылқымдаған майла дедім. Содан сегізін майладым, сегізін майлаған салып берді. Бірақ екі ай жерден, екі айдан қайтадан ол қайтадан жайып кетті. Оған не істеуге болады? Басқа қандай ем істесем болады? Грыжаңызды түсірдіңіз ба рентгенге, жаңағы МРТ-ға? Сынықшыға көрсеттім. Жоқ, түсірдіңіз ба? Түсірдіңіз ба кәдімгі? Осындай деді, жаңағыдай болған. Бұл кісі енді қазақи жолмен емделген ғой. Сіз енді нақты көрсеттіңіз ба, жаңа рентген деген бар, МРТ деген бар, қай жердегі, қай омыртқада грыжа бар екенін? Ол кісі ешқайда бармаған сияқты, бірден сынықшыға барған. Қандай сынықшыға барды ол енді? Ол кісінің тәжірибесінде небір көбіне жылқының майын жағып жатады. Бұл да енді дұрыс емес. Жылқының майы өздеріңіз білесіздер, қазақ ата-бабамыздан келе жатқан жақпаның түрі ғой. Бірақ жылқының майы сүйекті ерітіп жіберуден мүмкін, жұлынға зақым келуін, одан бір толық грыжа кетіп қалады деген сенімнен кішкене мен сене бермеймін. Өйткені грыжаның белгілеріне қарай әртүрлі, әр күні әртүрлі ем қолданылады. Алдымен диагнозды дұрыс тауып алу керек. Грыжа бар ма, жоқ әлде бұл протрузияның түрі ме? Екі түрінде бел омыртқаның омыртқаның дискіларының шығып кетуі де болады. Сегіз көздің аурулары да болады. Әркімде әр қалай. Сондықтан да кәдімгі омыртқа ойнайтын нәрсе емес қой. Ол жол, тәжірибе болу керек. Содан кейін жаңағы тәжірибесі бар адамдарға бару керек қой. Қазір мысалы жылқының майын ерітіп жағып жатқан күннің өзінде ол сізден толық кетпейді. Осыны түсініп алу керек халықса, ең бастысы. Ол жылқының майы кәдімгі сүйекті жұмсартып жібереді. Енді сол жағаға құрысып тұрған дискалар бар ғой, омыртқа белі, омыртқаларымызды кішкене босатып алған кезде ол кетуі мүмкін. Кетуі мүмкін де, адам жеңілдеуі мүмкін. Бірақ ол қайтадан оралады ғой. Енді уақытша дүние, ол да жаға кейбір кезде бұл 100% кейбір емделіп те жатады. Осы кезде не айтасыз енді қазір? Осы келу керек те жаға менің консультациямдан өтіп белдегі грыжаны анықтап, сосын барып жағаға ем қабылдау керек. Ең дұрыс шешім осы. Бәрекелді. Тағы бір көрерменіміздің сұрағын тыңдасақ. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Алло. Қайырлы кеш, мен Өскемен қаласынан хабарласып тұрмын. Мен сұрағым мынандай, диагноз ревматоидный артрит, соған ем шара бар ма, қандай да емделетін ауру ма жалпы? Жақсы, рахмет, түсінікті. Енді бұл жаңа ревматоидный артрит деген жаңа кең жайылған түрі. Бұл аурудан тағы да айта кетерім, бірінші жаңа қанның сараптамасы керек, ревматологтың жаңағы қай жерде дәрі алды, қандай препарат қолданды. Бірақ енді мендегі бірінші біз сол сараптамаға қарай диагнозды қойып, бұл емделе ма, емделмей ма, бұл емнің нәтижесінен кейін көрінетін нәрсе. Енді біз оны алдын ала болжап айта алмаймыз ғой, сіз бізден жаңағы 100% жаңа емделіп кетеді деп. Бұл кезде емді алу керек те, содан кейін жаңа буынның қанша жылғы степень дегендері бар, соны зерттеп, одан кейін диагноз қойылып, емді қабылдағаннан кейін болып нәтижесі болуы да мүмкін.
Егер сіз ешқайда емделмеген болсаңыз, емделіп бір емі толық табылмаған болса, мүмкін жанна әпкемізге келуіңізге болады, иә? Ол кісі тағы бір қарап көреді. Өйткені қандай да бір жағдайда, қандай да бір ауырған кезде бір ғана дәрігердің шешімімен емделіп кетуге ешқашан болмайды. Болмайды. Өйткені ол да пенде, кейде қателесуі мүмкін. Қателесуі мүмкін. Бізде қателесуіміз. Бізде сол мүмкіндіктен бірінші бір Аллаға тапсырамыз, содан кейін емді жүргіземіз. Бізде енді бір ғана артрит, мысалы ревматоид артрит, бұл қанның бұзылуынан, иммун системаның ауысуынан болады. Жаңа қабынған, иә, бұл жүрекке дейін шабады. Жүрек қан тамырларына дейін соң осы жаңағы мүгедектікке дейін алып келетін ауру, созылмалы ауруларда кішкене кешендік ұзағырақ емді қолдану керекпіз. Бәрекелді, дұрыс айтасыз. Сондықтан да жанна әпкемізден де бір кеңес алып көруіңізге болады. Қазір ұшақтарда бір ай бұрын билет алып қоятын болсаңыз, 7000 теңгенің айналасында шығып жатыр ғой қазір ұшақтардың өзі, жеңілдеп жатыр. Келіп тексеріліп көрсеңіз мүмкіндігіңіз бар. Тағы бір телефон қоңырауы бар екен. Тыңдап алсақ, қайырлы кеш. Не ғой, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен Арыс қаласынан звондап жатыр едім. Жасым 55-те, 54-те. Аяғыма гарнатроз деген диагноз қойды, второй степени киста бар дейді да, тіземде. Жанында. Сонымен мына аяғым бүгілмейді, мен кәшеп, бүйтіп артқа қарап бүгілмейді. Сіңірлері тартылып тұрады. Соны жүру өте анда не болып жатыр. Қиын болып жатыр да. Соған қандай лечение алсам болады? Көп болды ма ауырғаныңызға? Айтып жіберсеңіз соны. Енді бұл кісінің сұрағына жауап бере кетейік. Біздегі жаңа ауру бар деп уақытты созып жүре береміз. Күнде ертең жаңағы келер жылы деп осы ауруларды асқындырып алғандықтан болады. Енді бұл кісі көрдіңіз ба, жаңағы операциялық жолға бармай тұрып түрлі емді қолдануға болады, өзінің ізденуіне де болады. Мамандардан жаңа кеңес алуға. Енді бұл кісіге операция бола ма, болмай ма деген сұраққа бұл кісіні тағы да көре алмай, ештеңе айта алмаймыз. Бірақ емделудің біздегі тәжірибемен байланысты, ота жасамай емделуге болады. Менде өйткені биылдың өзінде жаңағы журнал дейміз ғой, біз бәрі келген жаңа емделушілеріміздің телефон нөмірімен тіркеп отырамыз. Осының өзінде биылда мен 2800 деп жаңағы есептеген болатын. Бұндағы жаңа тізе, буын аурулары, бел, сегіз көздің аурулары, сколиоз аурулары дейміз, омыртқаның аурулары осындай түрлі сынықтың дәрежесімен келеді. Енді бұл бір дәрігерге бір үлкен жеңіс қой. Өзіңнің ісіңнің жаңа алдыға басқаны, емнің нәтижелі болғаны. Енді бұл кісі келу керек те, жаңағы іздену керек. Дұрыс маманнан. Негізі емі бар, табуға болады. Енді бұл кісілерде жаңағы созылып жүре бермеу керек, дегенмен де шешім қабылдау керек. Адам өзі жаңағы бір ауру келгенде бұның Алла беретін аурудың емін де бізге береді екен. Сондықтан үміт үзбеу керек, қаралу керек. Мынандай ғой, бір алмада бір жеріне дақ түссе, дер кезінде кесіп алып тастаса, басқа жері аман қалады. Егер соны 2 күнге қалдырып қойсақ, алманың тең жартысынан астамы бөлініп кетеді. Дәл сол сияқты біздің ағзамызда кез келген жерінде бір кілтипан шығатын болса, оны дер кезінде алдын алмасақ, екінші әсер кетеді. Ол қан айналымы бұзылады. Қан айналымы дұрыс болса, ол жаңағы бүткіл ағзаға витаминді дұрыс бармайды. Витамин дұрыс бармаса, жаңағы дірілдеп қалтырап кәдімгі иммунитетіміз түседі де кетеді. Ал иммунитет түссе, ол аурумен күресетін біздің әліміз болмайды. Дұрыс. Сондықтан да осы бір мәдениетті ерте емделу, алдын алу, скринингтен өтіп тұру дейтінді бізге кәдімгі бір үлкен бір мәдениет қып қалыптастыру керек. Осыдан емнен қорықпау керек. Жаңағы ақшаның қазір бәрі қымбаттылық емес, бізде жаңағы халыққа беретін мүмкіндігінше жаңа жеңілдіктеріміз бар, иә, үлкен кісілер мысалы мүгедек балалармен де тегін емделеді. Балалар тегін емдейді екен мысалы. Тегін емделді, енді қазір азайды, жаз кезі емес, енді бұл жаз кезінде өте менде көп келеді Астана, Қарағанды жан жақтан. Бұл енді Алланың разылығы үшін. Ал енді осы біздіге осы үрдісті қалыптастырмай, біздің жаңа денсаулыққа деген көзқарасымызды өзгертуіміз керек қой. Бәрекелді. Дұрыс айтасыз. Бізге тағы көрерменіміз хабарласып жатыр екен. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Менде белімде 3-4 дискіда грыжа болған, ей протрузия деп диагноз қойып берген. Мен
Мен не иглотерапия алдым, хиджама алгам. Тоодан кичкене басылган, азыр кайтадан мазалап жүр. Канча сантиметр экенин айттыма? Болады. Канча сантиметрлик грыжа сиздеги? Үлкен негизи операция деген, бирок мен операциядан коркуп кам жок. Жаксы. Жаксы Алматы каласында экен, эн сизге өтө жакын. Басында иглотерапия алдым деди, э, кичкене кайткан деди. Одан кейін хижам алдым деді. Қазір енді қайтадан ауырып. Қайтадан. Ол ауру қайтып келуде мүмкін. Толықтай емделмейінше грыжаны. Толықтай жаңа омыртқаның түгел жүйесін қалыптастырмай, бұл орала береді. Бұл келесі омыртқадан да шыға береді. Енді бұл кісіге не айтамыз? Толықтай ем алып, сол аурудан түбегейлі жазылып, ары қарай өзін дұрыс жолға қойып, денсаулығынан жаңа өзінің жаңа омыртқа белін жаттығулар арқылы өзін тіктеу керек. Енді бұл ауру бір жабысып қалған ауру емес, грыжа дегенде мен аты өзі бір қиын сияқты көрінеді. Бұны мағлұматы жоқ адамдарға естігенде, мүгедек болып қалатын сияқты. Міне осы қорқыныштардан арылуымыз керек те, жаңа қадам жасауымыз керек. Бұл негізі ешқандай аурудан қорқудың қажеті жоқ. Неден қорқасың, содан жаңағы сыналасың деген дүние бар емес пе? Сондықтан қорқпау керек. Иә, бұны тек менің өзім, осы біздің қазақтың әптен елімізде қазір бір уақытым жоқ, содан жаңағы қол-аяқ керек болып қалады, сынып қалған кезде ғана келіп жатады. Ал жай күндері өздерін жаңағы алдын ала барып емделуге қорқама, сол оданша жаңағы қорықпай тұрып келу керек қой. Ондай жоқ қой бізде. Сондықтан аурулардың күннен күнге созылып, аурудың үдеуі де осыда болады. Енді қараңызшы, сол грыжадан бұл кісі емделді, басында пайдасын көрді, иглотерапияның пайдасын көрді, өзі де айтып отыр. Хиджам алдырды, тіпті қан айналымы жақсарды. Одан кейін бұл кісіде аурусыну сезімі кетті, кішкене жеңілдік пайда болды. Одан кейінгі курстарын мүмкін алған жоқ. Дұрыс. Одан кейін толықтай емделмегеннен кейін қайтадан ол шығады. Бері қарай шықты. Өйткені ол ары қарай жүріп кететіндей ол кісі толық емделіп кете алған жоқ. Осы грыжа деп отырмыз ғой, операцияға дейін деді. Операцияға жасатпайтын кішкентайлар бар, 1-2 сантиметрлер бар деген сияқты. 5 сантиметрден асса уже операция жасату керек, ота жасату керек деп айтады ғой дәрігерлер. Енді сіз айтқан иглотерапия мен басқа да емдік, шөптік жаттығулармен грыжадан қай уақытта, қанша курстан кейін толықтай айығып кетуге болады? Енді бұл аурудың степендеріне байланысты. Мысалы, бір күнде бір кісілерге 5 күнде жетіп атады. Ал біреуге 1 жеті, кейбіреуге 15 күн. Осындай қысқа уақытта да кәдімгі грыжадан емделуге болады? Енді ол жаңағы жеңіл түрлер ғой. Омыртқаның қисаюы енді басталып келе жатқан ауру кейбіреуге жаңағы әсер тез береді. Кейбіреудің жаңағы ниетіне қарай дейміз ба, сеніміне қарай дейміз ба. Бізде менде мысалы 3 күнде тұрып кеткен кісілер бар, менің инстаграмымда да жүр. Ол кісілерді жаңағы біз шынайы түрде аламыз, ешқандай қоспаймын. Жаңағы менің жаңағы кейбір кезде болады ғой, таныс арқылы демейміз. Ал кей адамдар мысалы емді бастап жүреді де, басқа маманнан алып жүріп, жаңағы нәтижесі болмағаннан кейін тез шаршап қайтып кетеді орта жолдан. Содан кейін маған да түсіп кетуі де мүмкін ғой. Әр себеп әр қалай. Мен оны жаңағы зерттеп отырмаймын. Ең көбі деген 15 күн. Иглотерапия жүрек қан тамыры ауруларында белінен тұра алмай кәдімгі еңкейіп қалады ғой адам. Еңкейіп кәдімгі белі шойылып келіп, мысалы 15 күннен кейін немесе 5 күннен кейін жаңағы белді түзеу, жаңағы омыртқаны бұрау, тағы иглотерапия алу, массажын алу деген сияқтыдан кейін аяғынан тұрды делік, иә? Жақсы болып кетті. Ол түбегейлі жақсы болып кетті деген сөз бе, әлде ауық-ауық келіп, ол бір емдерін алып тұру керек бола ма? Бізде мысалы көбіне келіп жатқан кісілерге айтамын, бір жылда мысалы қайтадан шығып жатқан жағдайда менімен хабарласасыздар, телефон нөмірі тұр. Ол кезде мысалы ол кісілер емнен кейін ауыр көтеруде мүмкін, белді үзіп алуда мүмкін, түрлі жағдай себеп болуы мүмкін ғой. Сондықтан менің айтарым, осы менде емделген кісілердің бәрі осы бір көбіне жаңа өздерін жазылғаннан кейін нәтиже көргеннен кейін олар үнемі менімен хабарласып кешенді емді бір күн болса да келіп өтіп тұрады. Қанша уақытта келіп бір көрініп тұрған дұрыс? Қандай жаттығулар жасаған дұрыс? Қанша уақытта бір массаж алып тұрған дұрыс? Емделіп кеткеннен кейін қанша уақытқа дейін, мысалы дәрігерлер айтады ғой, бір 3 килограммға дейін көтеруге болмайды деген сияқты бір тыйымдар салып жатады ғой. Белі бір рет грыжа болып жазылған адам қанша уақыттан кейін бір ауыр жүктерді, ауыр жұмыстарды істей алады?
Енді бұл диагнозға тағы байланысты, мысалы, ауыр көтермеу, сөйлеген омыртқада түзі отыру, жаңа түрлі дәрумендерді қолдану, сөйлеген омыртқаның созылмалы жаңа турниктерге түрлі жаттығу ол өте көп, әркім әр қалай қолдана алады. Бірақ мен өзімнің тәжірибемде көп болған кезде мен жаңа айтамын, қайтадан ауырып жатса, маған кем дегенде бір 5 күн, бір жетілік емді қабылдайсыз. Түгел кетпенше мен ол кісілерді жібермеймін. Өйткені айтамын, мынадай дәрежеде оны жаңағы МРТ снимок дейміз, оның бәрін біз қарап бақылап отырамыз ғой. Омыртқаның жаңа ұстап білетін кезіміз болады, грыжаны кетті ма, одан кейін адамға қалай әсер етті, жеңіл болды ма, жүргенде белдің ауырсынуы жоқ па. Бұл тексеруден әжір не жалықпау керек. Енді қараңызшы, дәл осылай сенімді айтуға сізге қанша жылдық тәжірибе алып келді осы сенімді? Осылай емдеуге болады, болмайды, бұлай көреміз, жаңа қолмен де ұстап, ауырмақаларда бүйтіп, грыжа бар ма жоқ па сеземіз дедіңіз ғой. Сіз қанша жылдық тәжірибеңіз бар осы салада? Мен осы істі бастағалы түрлі деңгейде бізде жаңағы ауыстырып отырдық емнің түрін. Жаңағы ударный техниканы көрдік, омыртқаны салып көрдік, омыртқаны полный түзеп те көрдік, иглотерапиямен де көрдік, түрлі витаминдер қостық. Содан жаңағы қай емімізде нәтиже көбірек болады тәжірибемізге, соған сүйеніп отырып жасадық. И одан кейін Алла тағалам әйтеуір ары қарай бізге жолын көрсетті. Одан кейін жаңағы шала қалып қалмаудыкін сездік, уақыттың еншісіне қарай біз өзімізді сол бағыттадық. Сонда жаңағы бұл комплексный емнің жүреті, хиджамасы бар, жаңағы массажы бар, түрлі емді алған кезде әлбетте жаңағы жазылу процесі өте жоғары болатынын біздің өзіміздің тәжірибеміз көрсетті. Сондықтан мен айтарым, жаңағы бұл бел ауруы жүре бермей, бір жылда екі рет болсын өзіңізді тексерістен өтіп тұрғаның еш әбестігі де жоқ. Бұл өзіңізге пайда, денсаулығыңыз мықты болса, әлбетте өмір сүру өте жеңіл болады. Қадірмен телекөрермендер, міне бір сағат эфиріміз буын ауруларына арналды. Барынша сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырыстық. Бүгінге осы, келесі хабарымызда жүздескенше аман сау болыңыздар.